Өңірде ревакцинация науқаны қарқынды жүріп жатыр. Күніне қосалқы құрамды қабылдауға ниет білдіргендердің саны шамамен 2,5 мың адамды құрайды. Бүгінге дейін 44 мыңға жуық солтүстік қазақстандық ревакцинациядан өткен. Арна тілшілері қаладағы емханалардың бірінде болып, иммундау шарасында жауапкершілік танытып, екпе алуға келген тұрғындармен тілдесті. Ревакцинациядан өту үшін денсаулық емдеу мекемесіне күніне 100-ден астам адам келеді. Бүгінде қосалқы құрамды алуға келген жандардың қарасы қалың. Вместо инъекции сутки не моча. На 3 дня исключают физнагрузки, баня, алкоголь. При температуре, если парацетамол. Қала тұрғыны Татьяна Катинева COVID-19-а қарсы иммунитет қалыптастыруды өткен жылдың көктемінен бастаған. Дәрігерлердің шақыртуымен бүгін вакцинаның қосалқы құрамын қабылдады. С мужем сделали первую порцию прививок. Жұбайым екеуміз әуелде Спутник V вакцинасын алған едік. Өзімізді жақсы сезініп жүрдік. 90 айында аздап сырқаттансақ та дене қызуымыз көтерілген жоқ. Әрі тез сауығып кеттік. Бүгін бізге үшінші екпе ретінде Казвакты қойды. Дәрігерлердің айтуынша денсаулық мекемесіне келіп қаралатын тұрғындар ревакцинациядан өтуде белсенділік танытуда. Сәрсенбінің өзінде дәл 107 адам келген. Қарашаның 22-сінен басталған шара аясында бүгінге дейін 2 мыңға жуық адам қосалқы құрамды алған. На сегодняшний день у нас прикреплено. Біздің мекемемізде 26 мыңнан астам адам тіркеуде тұр. Толық иммундау шарасынан 12 мыңға жуығы өтті. Ал 12 мың адам әзірге бірінші компонентпен ғана егілді. Айта кету қажет, емдеу орнында жұмыс істейтін ақ халаттылардың барлығы бірдей вакциналанған. Екпегу кабинеттері таңғы 8:30-нан кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Сондай-ақ мекемеде мобильдік топ та бар. Бұндай қызмет түріне 60-тан асқан адамдар жүгіне алады. Ол үшін денсаулық емдеу мекемесіне қаралатын тұрғындар экранда көрсетілген нөмірге хабарласуы қажет. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.